Испанияның Сан-Фермин фестивалі аясында өтіп жатқан бұқа жүгіртудің төртінші күнінде жеті адам жараланып ауруханаға түсті. Олардың екеуі аяғынан жеңіл жарақат алған. Фестивальдің бірінші күнінде төрт қатысушы зардап шеккен болатын. Екінші күні оқыс оқиғасыз тыныш өтті, ал үшінші күні алты адам бұқадан таяқ жеп ауруханадан бірақ шықты. Памплона қаласында жыл сайын өтетін Сан-Фермин фестивалінде көздері қанталап, қандары қарайған 12 бұқа 850 метр ұзындықта жүгіріп, тым тырақай қашқан қатысушыларды қуалайды. Қауіпті шараға тілек білдірген кез келген адам қатыса алады. Өтіп келе жатқан 90 жылдық тарихында 15 адам бұқа салған жарақаттан қайтыс болған.